Сәлеметсіздер ме оқушылар, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен сіздерге бүгін билеттің жауаптарына тоқталатын боламын, яғни 41-ші сұрақтан бастаймын. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақстан Республикасы білім мен ғылымды дамытудың мәселелері мен болашағын талдаңыздар. Яғни ғылым мен және оның басымдықтары. 2011 жылы ақпанда ғылым туралы жаңа заң қабылданды. Заңда жаңа құрылған ғылыми зерттеу институттары қызметінің қағидалары мен ғылыми зерттеулер мен қаржыландырудың тетіктері айқындалған. Жаңа заңда ғылыми еңбектің нәтижесін коммерциялауға ғылыми қызметкерлерді әлеуметтік экономикалық ынталандыруға көп көңіл бөлінді. Ары қарай жауаптарым жалғасын. Келесі 42-ші сұрақ. Ежелгі отырықшы өркен ошақтары Шаш, Сырдария және де Жетісудың негізгі ерекшеліктерін сипаттаңыз. Шаш бұл негізгі кәсіп егіншілік, мал шаруашылығы және қолөнер қаланың орналасуы 4-3 тәрізді болды. Оның ортасында билеушілер сарайлары, сондай-ақ храмдар мен базарлар орналасқан негізгі көше болды. Так, ара жауаптарымды жалғасым. Сырдария туралы айтылған. Жетісу. Ары қарай 43. Ерте көшпелілер империясы ғұн мемлекетінің саяси құрылымын сипаттаңыз. Яғни ғұндар ерте көшпелі империя болды, оның орталықтандырмаған және де федеративтік мемлекеттік деп сипаттауға болады. Ғұндар үкіметі әскери ақсүйектер қағидаты бойынша ұйымдастырылды. Онда тек жоғарғы князьдер дауыс беру құқығына ие болды. Бұл ғұндардың саяси құрылымы әскери күш пен билікті бөлу принципіне негізделгенін білдіреді. Жалғасы. Келесі 44-ші сұраққа тоқталайық. Инфографиканы және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, тәуелсіз Қазақстан экономикасын дамытуда ұзақ мерзімді стратегияның рөлін түсіндіріңіздер. Әне, Қазақстан 2030 стратегиясы Қазақстандағы экономикалық, әлеуметтік және саяси ахуалға терең зерттеулер жүргізілгеннен кейін әзірленді. Оның негізгі мақсаты Қазақстан экономикасының ұзақ мерзімді перспективада тұрақты және тұрақты дамуын қамтамасыз ету және республика өзінің жаңа конституция жариялаған түпкілікті даму миссиясына қол жеткізу болды. Жалғасы жауаптары. Яғни сіздерге сөрет беріп қойған Қазақстан 2030 даму стратегиясының ұзақ мерзімді жеті басым бағыты. Келесі 45-ші сұрақ. Картаны тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақстан аумағында қола дәуірінің археологиялық мәдениеттерін ештеген сезіп түсіндіріңіздер. Яғни қола дәуірінің. Сіздердің назарларыңызға қола дәуірінің картасы берілген, яғни қола дәуірі туралы түсіну және оның ерекшеліктері неолит дәуіріндегі пайда болған экономикада өзгерістер біздің Иранға дейінгі екінші мыңжылдықта мал шаруашылығы мен ауыл шаруашылығы экономикасы мен дамыған металлургияның қалыптасуына әкелді. Біздің дәуірімізге дейінгі екінші мыңжылдықтың ортасында Қазақстан тайпалары қола бұйымдар өндірісін игерді. Мыспен салыстырғанда қола бірқатар артықшылықтарға ие: қаттылығы мен төмен балқу температурасы мен әдемі алтын түсімен ерекшеленеді. Қола құрал саймандар мен қару-жарақ өндірісінде негізгі материалға айналды. Қола еңбек құралдары мен қару-жарақ Қазақстан аумағы мекендеген тайпалардың қоғамдық шаруашылық өмірін түбегейлі өзгертті. Қару енді тек аң-аулауда ғана емес, құнарлы жерлерде жайылымдарды үшін тайпаралық шайқастарда қолданылды. Мысалы, орталық Қазақстанда Балқа көл болды, жерінде жебемен жерленген адамның қабірі табылған. Енді мәселе қола дәуірінің үш кезеңге бөлінген. Дөңгелек арбаның пайда болуы туралы айтылған. Андронов мәдениеті, Бейғаз Дәндібай мәдениеті туралы. Ұзақ өте жауабы.
Яғни қола дәуіріне үш кезеңнің өзінің ерекшеліктері бар. Яғни мәдениеттер қалыптасты. Келесі 46-шы сұрақ. Картаны және тарихи білімдеріңізді пайдаланып, ұлы жібек жолының Қазақстан маңында саудагер қатынастарының дамуын тигізген әсерін түсіндіріңіз дейді. Яғни сіздерге ұлы жібек жолының картасы берілген. Ұлы жібек жолы Қазақстан аумағындағы сауда қатынастарының дамуына үлкен әсер етті. Қытай мен Еуразиялық мемлекеттер арасындағы сауда үшін пайдаланған осы көлік жолының арқасында Қазақстан аумағында әртүрлі өңірлер мен экономикалық байланыстардың өсуіне ықпал ететін бай сауда инфрақұрылымы қалыптасты. Жібек жолы Қазақстан аумағы арқылы батыс шекарасына дейінгі созылып, оның транзиттік және сауда бағыты ретіндегі маңыздылық дәрежесін арттырды. Келесі 47-ші сұрақ. Картаны және тарихи білімдеріңізді пайдаланып, ұлы жібек жолының Қазақстанда бағыттарын атап, әлеуметтік экономикалық маңызын түсіндіріңіздер. Ұлы жібек жолының картасы берілген сізге. Яғни халықтар мен елдер арасында сауданы жолға қоюды, мәдениеттерді жақындастыруды, Қазақстанда қалаларды дамытуды ұлы жібек жолы да маңызды рөл атқарды. Ұлы жібек жолы термин алғаш рет 1877 жылы белгілі неміс географ ғалымы Рихтофен шығыс пен батыс Қытай мен жерорта теңіз мемлекеттері арасындағы байланыстарды білдіру үшін ұсынған. Испичап, Суяб, Отырар, Түркістан қаласы жүріп өткен. Келесі 48-ші сұрақ. 20-шы ғасырдың 20-40 жылдарында білім мен ғылымның дамуына сипаттаңыздар. Яғни 20-шы ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан кеңес одағының құрамына кірді және білім мен ғылым саласындағы қарқынды өзгерістерге ұшырады. Яғни сауаттылық жойы ұйымы құрылды. Білім деңгейі осы кезде айтарлықтай жоғары деңгейге көтерілді. Университеттер, жоғары оқу орындары, мектептер ашылды. Діни мектептер ашылды. Сұрақ. 20-шы ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстанда полиэтникалық қоғамдық қалыптасу үдерісін сипаттаңыз. 20-шы ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстанда полиэтникалық қоғамның қалыптасу түрлі факторларға байланысты болды. Кеңестік кезеңде индустрияландыру көпұлтты қоғамды қалыптастыруда үлкен рөл атқарды. Келесі 50-шы сұрақ. Сызбаны және тарихи білімдерді пайдалана отырып, дәстүрлі қазақ қоғамында әлеуметтік топтардың қызметін түсіндіріңіздер. Және бізде сызба берілген қазақ қоғамы Ақсүйек, Төре Қожа, Тархан, Жырау, Қарасүйек, Ру қауымдары, кірмелерге төлеңгіттер, құлдар, Ақсүйек әне әлеуметтік пирамиданың басында билеуші хан тұрды. Ел басқарудағы әскерлерді басқаруда жүзеге асырды. Хан атына халық жиналды. Сұлтандар, ақсүйектер туралы айтылған. Келесі 51-ші сұрақ. Қазақ халқының зиялыларының алаш автономиясын құру жолындағы қоғамдық саяси рөлін сипаттаңыз. Яғни 20-шы ғасырдың басындағы қазақ ұлттық зиялылары Ресей империясының құрамында алаш автономиясын құруда маңызды рөл атқарды. Бұл қазақ халқының мемлекеттік тәуелсіздік деңгейіне көтеріліп, Ресей құрамындағы өз құқықтары мен мүдделерін қамтамасыз етуге алғашқы талпынысы болды. Келесі 52-ші сұрақ. Қазақ халқының қолданбалы өнерінің ерекшеліктерін сипаттаңыз.
қазақ халқының қолданбалы өнері ұлы далада өмір сүрген ежелгі тайпалардың материалдық және рухани мәдениеттің мұрасы болып табылады. Оның дамуы дәстүрлі қазақ қоғамының көшпелі өмір салты мен әлеуметтік экономикалық жағдайымен халықтың өзін өзі тануымен және де тарихи үрдісімен тығыз байланысты. Киіз үй, арба жасау, темір ұстасы, металлургия, ағаш және сүйек өңдеу белгілі өнер жатады. Қазақ хандығы дәуіріндегі әлеуметтік топтардың саяси құқықтық ерекшелігін сипаттаңыз. Яғни қазақ қоғамы бір-біріне қарама-қайшы келетін екі негізгі әлеуметтік топтан ақсүйек және де қарасүйек экономикалық жағынан емес саяси және құқықтық белгілер бойынша ерекшеленеді екен. Ақсүйектерге тек сұлтандар деп аталатын Шыңғыс хандар мен Мұхаммед пайғамбардың сахабаларының ұрпақтары болып саналатын қажылар ғана қатысады. Қалған топта қарасүйек қатысатын болған. Елі төрт. Қазақ хандығы кезіндегі дәстүрлі қазақ қоғамын әлеуметтік құрылымы сипаттайсыздар. Елі бесте. Қазақ хандығының құрылуында ағорда тарихының маңызды сипаттаңыздар. Анттаңыздар. Яғни Моңғол империясының ыдырауына байланысты Қазақстан аумағында жергілікті этникалық топтар құрған жаңа мемлекеттер пайда болады. Яғни 13-ші ғасырдан 15-ші ғасырдың басына дейінгі Шыңғыс дешті қыпшақтар жошы ұлысының сол қанаты 290 жылға жуық гүлденген ақ орда мемлекеті болған. Ақ орда аумағы жошы орда еже және шайбани хандарының екі ұлының жер иеліктеріне кірді. Қазақ этногенезінің негізгі кезеңдерін сипаттайсыздар, яғни қазақ халқының қалыптасу кезеңдері Қазақстан аумағындағы білім беру этногенез процесінің тарихи екі үлгі кезеңге бөлуге болады: үндіепропалық және түркі деп. Келесі 57. Қазақстан аумағындағы шаруашылықтардың қалыптасуына әсер еткен табиғи географиялық факторлар анықтаңыздар. Көшпелі екі жүйедегі көшпелі мал шаруашылығы экономиканың басым немесе жалғыз үкім мүмкін нысаны болып табылады. Көшпеліліктің экологиялық шаруашылықтардың көшпелі аймақтарда егіншілікке пайдалану әрекеттері екі жүйеге орын толмас зиян келтірді, эрозия мен шөлейттенуге әкеледі. Жауаптарын жаза алсаңыздар болады, мен жәйменде өткізіп отырмын. Қазақстан аумағында ерте көшпелілер мемлекеттерін сипаттайсыздар. Қазақстан аумағында өмір сүрген ерте көшпелілер мемлекеттері ежелгі дәуірден бастап қалыптасқан және орта ғасырларға дейінгі өмір сүрген әртүрлі тайпалық одақтар кіреді. Ең танымал көшпелі мемлекеттердің кейбір мағыналары да. Яғни сақ дәуірін біздің дәуірге дейінгі 7-3 ғасырда орталық азия аумағында өмір сүрген ежелгі және қуатты тайпалық одақ, яғни мал шаруашылығымен айналысатын металлургия өнімімен соның ішіндегі әйгілі сақтардың алтын таяқтарын жасаумен танымал болған. Келесі 59. Қола дәуіріндегі бейғазырдай мәдениеттің ерекшеліктерін сипаттаңыздар. Шығыс және орталық Қазақстанда кеш қола дәуірінде беғазы дандылай мәдениеті қалыптасты. Ол орталық Азия мен Қазақстан аумағындағы іле және шығыс өзендерінің сағанасына таралды. Біздің дәуірге дейінгі 10-8 ғасырларда болған осы мәдениеттің ерекшеліктері беғазы дандылай мәдениеттің аумағы сауда жолдарының қиылысындағы орналасқан, сондықтан мұнда сауда және мәдени құндылықтар алмасу дамыды. Қазақстан жауапты. Келесі 60-шы сұрақ. Мақала үзіндісі мен тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, ерте көшпелілердің өркениетінің әлемдік тарихи процестер барысына тигізген әсерін талдаңыздар. Яғни атқа міну мәдениет туралы айтылған
еліміздегі солтүстік өңірдегі эдолит дәуірінде тиесілі ботай қонысында жүргізген қазба жұмыстары жылқының тұңғыш рет қазіргі қазақстан аумағында қолға үйретілгені дәлелденген. Жылқыны қолға үйрету арқылы біздің бабаларымыз өз дәуірінде адам айтқысыз үстемділікке ие болды. Ал жаһандық ауқымда алсақ, шаруашылық пен әскери саладағы теңсіздік революцияға жол ашты. Жылқының қолға үйретілуі атқа міну мәдениетінде негізін қалады. Бес қаруын асынған салт атты көшпелілер империясының тарих сахнасына шыққан дәуірдің символына айналды. Автокөлік қозғалтқыштарының қуаты әлі күнге дейін аттың күшімен өлшенді. Бұл дәстүр жер жүзінде салт аттылар үстемдік құрған ұлы дәуірге деген құрметтің белгісі. Енді мына жерде жылқы туралы айтылған жазбасаңыздар болады. Жәрмеңке өткізіп отырмын. Оқушылар, бүгінгі мен видеода 40 пен 60 сұрақтың арасында жауаптар айтқан болатынмын. Енді 61-ден ары қарай келесі видеода жалғастыратын боламын. Менің каналымда тіркелуді қойып ұмытпаңыздар. Видео күтіңіздер.